Маған бір жігіт келіпті, екінші әйел алып жатырмын, некесін қиып беріңіз деп. Соны бүйтіп әйеліне қарадым да айттым: «Сіз екінші әйел болуға жарамайсыз», – дедім. «Неге жарамаймын?» – деді. Мен айттым: «Сен семіз екенсің», – дедім. «А семіз болса, не болады?» – деді. «Бұның бірінші әйелі білмейді сені», – дедім. «Иә, білмейді», – дейді, «айтқан жоқпын мен оған», – дейді. «А вот білген күні, – дедім, – сен шашыңды жұлады, сен ана ол бірінші әйел арық, – дедім, – фигурный дедім, сен семізсің, сен қашамайсың, сені қуып жетіп тұрып шашыңды жұлады», – дедім. «А, онда мен үйленбеймін», – деді, «шығып, күйеуге шықпаймын», – деді. «Вот дұрыс, – дедім, – шықпа, – дедім, – шашыңды жұлады сені, дедім, дайындала бер», – дедім. «Е, ондай құрсын», – дейді. «Мен бұл айттым деп айтады, бұл өтірік айтып айтқан жоқ», – дедім. Духы жетсе, ол прямой алады. Міне, келіп отырғызады, екі бірінші әйел отырады, міне, отырады, сөйтіп неке қияды. Олардың өзі кейін құлақтан теуіп келеді, етіп кетеді. Ондай да көріп жатырмын. Қазақстан, атын айтпай ақ қояйын, бір сұмдық біреу бар бізде. О, Инстаграмнан түспейді, сөйлегенде сұмдық біреу сөйлейді. Екі қатыны бар. Екінші қатыны маған күнде жазады жылап: «Менің күйеуім, айтыңызшы, бүйтіп жатыр, мені ұрып жатыр, менің баламды қарамайды, бізге ақша бермейді, бүйтті сөйтті» деп. О, Инстаграмнан түсіп, бәрің білесіңдер. Атын айтсам, қазір құлап түсесіңдер, айтпай ақ қояйын. Тура сол. Сондықтан аласың ба, шамаң жетсе, духың жетіп ал, көрсетіп ал. А алмайсың ба, сол бірінші әйелдің етегін тыныш ұстап отыра бер. Сол жер жақсы өзі, сол жер қолайлы. Сөйт, айналайын. Құранда өзі Аллах Тағала өзі айтқан: «Билуахида», бірінші әйел қайырлы сендерге дейді, бір ақ әйел қайырлы дейді. Сол бір әйел ұста. Алла өзі жаратқан ғой бізді, біз біледі.